Дамир Ниязбеков. У него есть уже одна победа в Лиге Найза, а его соперником сегодня станет Олжас Бакиров. Бой проходит в полулегкой весовой категории до 66 килограммов. Манап Хабдиев тағы да ортада тиісті нұсқауларды жасады. Дамир Ниязбеков пен Олжас Бакиров арасындағы жекпе-жек. Олжас Бакиров дебютант, жасы 26-да, Алматы қаласының тумасы. Панкратионнан спорт шеберлігіне үміткер. Жалпы өзі дәмханада істейді екен. Сонымен қатар қазір міне кәсіби деңгейге шығуға талпынып жүрген жай бар. Ал енді Дамир Ниязбековті танимыз. Бұған дейін найза турнирлерінде бой көрсеткен жауынгер, күтпеген жерден ауысып келіп, сол турнирде өте жақсы айқас көрсетіп жеңіске жеткен болатын. Міне, алғашқы бір шабуылдар. Переводит Олжас сейчас Дамира на настил. И, как, я не знаю, знаете вы или нет, Дамир — это КМС по боксу, и, в принципе, такой ударник больше. Олжас, я думаю, про это как раз слышал. И, собственно, поэтому поставил акцент именно на борьбу. Отсюда Дамир пытается накидывать, и есть такая небольшая попытка выхода на треугольник, но его руку контролирует сейчас Олжас, и вот без руки будет это сложно сделать, закрыть треугольник. И вот как раз сейчас жесткие удары от Олжаса сверху, со всей амплитуды, и Дамиру надо что-то делать, потому что видно, что его уже потрясло. Олжас проходит защиту, еще накидывает несколько ударов. Дамиру нужно срочно вставать. Видно, что его дела плохи. Много четких ударов по нему. Шындығында қазір Олжас Бакиров өзінің қарсыласын қалай қарусыздандыру керектігін осы қарсыласты партерге жайғастырған сәттен бастап-ақ бізге ұсынуда, көрсетуде. Яғни оқыған, жақсы жоспар құрып шыққан көрсетуде жекпе-жекке. Но Дамир как-то на морально-волевых выходит, отдает, правда, шею. И этим пользуется Олжас, закрывает он гильотину. И теперь посмотрим, хватит ли Дамиру сейчас характера, хватит ли сил, чтобы от этого удушающего сбежать. Накидывает он немножко ударов. Видно, что плотно закрыл Олжас. Растягивает он и своим корпусом тоже соперника. Но Дамир, видно, нашел некоторую лазейку и пытается дышать он даже в удушающем. Қазір Дамир ақырын ғана тізесін, бел тұсын көтеріп, біраз тыныстап алуға да мүмкіндік табуда. Дегенмен қазір Олжастың осы бір қақпаннан сытылып шығып кетуге барынша мүмкіндік қарастырады. Шығатын да сыңайлы, өйткені Олжастың мына қысып отырған сәті нақты бір қуатты емес аса. Сондықтан да Дамир үшін өзіне тән мәнерде, яғни жекпе-жекте тек тұрып айқасу мәнеріне қарай ауыстырған әлде қайда ыңғайлы болып тұр. Гильотина очень опасный прием, как и для того, кто его делает, так и для того, кому его делают, потому что руки закисляются в ней очень быстро, когда ты долго кого-то держишь на статику. И вот сейчас уже вторая попытка от Олжаса гильотинировать своего соперника. Не выходит она, и я думаю, что ручки у него подзатекли. И вот Дамир, если он этот момент почувствует, начнет как раз свою игру, потому что начало боя он точно проиграл, и сейчас ему нужно реабилитироваться обязательно. Он не особо много сил тратит, чтобы от гильотины защищаться, просто вытягивает шею. Но вот сейчас начинается как раз от него работа, начинает закидывать он плюхами своего соперника, много ударов сбоку, удары у него тяжелые. Жақсы, қазір енді Дамир Ниязбеков раундтың басында кеткен есені қайтарып жатыр, әсіресе партердегі жағдайын жақсартып алғаннан кейін, мойнын шығарып алғаннан кейін, қайтадан қалай ғана кеп қалды. Третья или четвертая забой. В этот раз достаточно плотно взял. Но знаешь, бывают такие шеи, Серик, которые прям сложно задушить. Если у ребят хорошая гибкость, если у них хороший флексибилити, то их очень сложно поймать именно на удушающий прием. Не всех можно задушить. Бірақ енді Дамирдің мына тұста мойнына қатты бір салмақ түсіп жатпаған сыңайлы, өйткені соққы жасауға да мүмкіндік табуда. Қарсыластың бір аяғын істен шығарды, қиындық жоқ. 1 минуттай уақыт бар енді Дамир үшін. Қазір осы тұста жағдай жақсартып, қалыпты соққыларын алма кезек жасайтын болса, және өзінің қарсыласын осылайша шаршатуға кіріседі. Жол тапты Дамир өзінен шамамен 9 жасқа кіші қарсыласты қалай қарусыздандыру керектігін. Ну это прям камбэк, то есть Дамир действительно много проблем
получил в начале первого раунда, а потом все пошло под его диктовку. Да, есть хорошие попытки от Олжаса задушить Дамира, но все эти попытки не привели ни к чему, кроме того, что закислились руки у самого Олжаса и то, что Дамир накидывает постоянно удар за ударом, и мне кажется, что раунд он точно забирает. Иә, шындығында енді Дамир Ниязбековтың қазір міне бара-бара батыл, өткір, қауіпті соққылары жиілей бастады. Бұл тұста енді Олжас Бакиров үшін басын бұғып қорғанудан басқа мүмкіндік жоқ. Ой, хороший тіземен, колено по корпусу. өте қандай жойқын соққы болды. И все в рамках правил, да, то есть это был удар именно по корпусу, они разрешены, запрещены удары по голове в такой ситуации. И это хорошее решение, потому что Дамир понял, что уже передышал своего соперника, и сейчас ему еще больше просадить кардио будет прям выгодно Дамиру, потому что Дамир — это боец, который любит работать в стойке. И вот если мы его вспоминаем первое противостояние в Лиге Найза, единственное, с Альбергеном, там была тоже похожая история. Альберген бустанул в самом начале, этот буст пережил Дамир и потом просто решил под свою диктовку делать бой. Вот сейчас, да, вначале были проблемы, а потом просто именно опыт какой-то, знаешь, бойцовский IQ. Ему 33 года уже Дамиру, хоть это его там третий бой в карьере, но 33 года и голова в 33 года, скажу вам, по собственному опыту, думает намного лучше, чем в 23. Вот, поэтому... Я Дамирдің дегенмен тіс қаққан жауынгер екендігін осы бірінші раундтың өзінен аңғардық. Қарсыласы бірінші қарсыласына жұмыс істеуге мүмкіндік берді. Өзіне құрылған, өзінің басына төнген бір шама қауіпті сәттерден сытылып шығып кетудің де жолын тапты. Енді міне екінші раундта Олжас Бакировқа қандай қиындық тудырады. Бағанан бері қарсыласын бірнеше мәрте қылқындырып тастауға тырысқан Олжас, қолы қазір енді аз да болса қан айналымы қиындап, қолы қатып қалғандығы түсінікті. Екінші раундта оған қиындау болады. Ал Дамир үшін тек тұрып төбелесу өте сүйікті әрі үйреншікті мәнер. Өйткені бұл азаматтың боксшы екендігін білеміз. Жақсы, қазір. Да, неплохая рубка. Я, кстати, от Дамира ждал, наверное, чего-то большего в стойке, потому что все-таки он и кандидат в мастера спорта по боксу, и кандидат в мастера спорта по ММА, еще и кандидат в мастера спорта по грэпплингу. Но пока вот такой он не форсирует события, такой медленный, как удав, подбирается к своему сопернику и, видимо, опять ждет своего момента, которого дождался в первом раунде. А вот Олжас молодец, хотя нет, только сказал молодец, хотел сказать про его кардио. И видно, как он прям остановился и ищет, где воздуха набраться. Енді міне қаша жүріп қазір Олжас өкінішке орай басымдықты қарсыласына беруге мәжбүр. Өйткені Дамир Ниязбеков ақырын жүріп анықпас еңбегін кетпес далаға деген осындай мәнерде қарсыласын сәт сайын тықсыру арқылы қауіпті соққылармен біраз мазалайтын болады. Тамаша. Дамир енді асықпайды. Дамир бьет медленно, но четко, то есть қарсыласының шаршағанын сезіп тұр. Никуда не спешит. Я думаю, что ему сказали секунданты, что первый раунд за тобой, теперь просто делай свою работу. И Дамир вот выцеливает своего соперника. Олжас делает много ошибок именно на фоне недостатка кислорода. И вот сейчас как раз Дамир его просто достаточно переводит в партер. И сейчас будет пытаться, я думаю, что делать то, что делал в первом раунде. Меніңше Олжас үшін тік тұрып төбелескен әлде қайда дұрысырақ па еді. Өйткені партерде өзіне қимылдауға мүмкіндік жоқ, соққы жасауға мүмкіндік жоқ. Ал керісінше ол Дамирдің соққы жасайтын кеңістігін ашып берді. Дамир міне осындай бір төбесінен төндіре, құлақ шеккен тұсынан қауіпті соққыларын, жауапсыз соққыларды ақырындап жасауға кірісті. Неплохой сейчас свит был от Олжаса. Просто на ошибке поймал Дамира. Неге тұрғызып жіберді? Я так понял, что был какой-то захват за перчатку или вот что-то, или за клетку. Да, поэтому поднимается сейчас. Бәлкім, бейне қайталау сәтінде көре жатарымыз, ал енді Олжас. Осы ғой Олжасқа керегі. Тіке соққылар. Ну, очень несется вперед Олжас, потому что, говорю, нету силы. Тәжірибенің аздығы, өкінішке орай. Бағанағы бірінші раундтағы өзінің басты қару болған қылқындыру әдісін тағы да жасауға тырысады, бірақ Дамир бұл тұста да шығып кететін сыңайлы. Чем меньше сил, тем у тебя, собственно, и меньше, на самом деле, возможности выиграть, потому что, ну, как бы это банально не звучало, тем больше ты ошибок создаешь для себя в первую очередь. Нужно быть всегда расчетливым в боях.
И если ты не обладаешь там сверх каким-то кардио, то нужно этот темп пытаться держать на протяжении всех 3 раундов. Вот. Ужас этого сделать не смог, поэтому почти каждое его действие сейчас во втором раунде уже приводит к ошибкам, из-за которых он оказывается внизу. Сил на гильотину ту же, которая у него была в первом раунде, у него нету. Ну и, собственно, мы поняли, что шея Дамира, она очень хорошо приспособлена как раз к гильотинам. То есть, прошу прощения, шея Дамира хорошо приспособлена к гильотинам Олжаса, как его не задушить. Одан бөлек Дамирдің бұл тұста өте есепке сәтті есептеп күшін әр раундқа тең үлестіруге жақсы үйренген жауынгер екендігін көрдік. Яғни асығыстық жоқ, аса бір қанқұмарлықпен, батылдықпен өрескел ентелей ұмтылатын бір шабуылын да көрген жоқпыз. Қазір міне ақырын жантайып жатып алып өзінің ұпайын жинастыруда. Керісінше қазір Олжасқа позицияны жақсарту керек, шығу керек. Шығу үшін қарсыластың мойнын құшақтап жата бергеннен одан қоржынына ұпай келіп түсе қоймайтын түсінікті. Ал үшінші раундта егер соңғы минутта осы мәнерде айқас жалғасатын болса, біз Дамирдің тарапынан үшінші раундта шындығында батыл шабуылдарды көретін сыңайлымыз. Қазір міне жігіттер енді шаршады, тұруға мәжбүр. Өйткені ширақтық жоқ. Манап Қабдиевтің шешіміне. Очень тяжело встает сейчас Ужас. Дамир, собственно, тоже, я думаю, задышал. Но, опять же, Дамир в таком темпе, я думаю, работать может. Мы это уже видели. А вот Ужас... Ой, жақсы қазір Дамир. Пытается все поставить на фон, один удар. Но мне кажется, что не сработает это. Дамирдің соққысын көрдік бағанағы. Өте сәтті, тіке соққы. Дәл осындай соққылардың санын көтеретін болса, бара-бара сапасы да артатын түсінікті. Жақсы тағы астынан көтере тұрып қарсыласын тағы бір ұлды. Партерге жайғастыруға әуес қой. Ошибка за ошибкой, вот просто тот Ужас. Я думаю, что если он бы сейчас бы дышал, если бы первый раунд он бы смог бы перевести. А так вот именно очень много таких опасных от него каких-то движений. Для него самого, собственно, Дамир под конец раунда его спину забрал. Я думаю, что было бы еще несколько там секунд, он мог бы и перевести. Разминают секунданты бойцов. Готовят их к третьему раунду. В целом, второй раунд для Олжаса выглядел лучше, чем, мне кажется, первый. Но, опять же, вот эта нехватка кислорода, она прям для меня бросается в глаза. И хоть он пытается там сжимать капу зубами и сказать себе, давай, сделай просто один удар, сделай один рывок, то уже на фоне усталости это не работает и не приводит к финишу. По-другому сейчас, мне кажется, Олжасу выиграть будет сложно. У меня на записках 2-0 в пользу Дамира. Не знаю, что у судей. Ну, узнаем об этом уже буквально через 5 минут. Но... Енді бұл тұста сөзсіз 2-0 деген есеп Дамирдің қанжығасында. Өйткені көрдік, раундтың әр минутында барынша ширақ, барынша сенімді шабуылдау арқылы өзінің жеңіске бастар жолын әр қадам сайын жасап келе жатыр. Жақсы, енді Олжас үшінші раундта күші сарқылды, бойынан күш қуат кетті. Оның жанында өзінен әлде қайда үлкен 33 жастағы Дамир ширақтау, сергектеу көрінеді. Дамир үшін енді тік тұрып төбелесу арқылы соққылар жетіспей жатыр. Тік тұрып бақтайтын соққылар. Осы соққылардың саны көбірек болса... Заряжается один удар. Олжас, не получается, Дамир забирает шею. Да, таким необычным реар-нейкед чоком со стойки. Мүмкіндік беріп қойды Олжас, өкінішке орай, жоқ. Ақырын ғана құлата салды. Олжас, но оказался внизу, и вот сейчас опять Дамир начнет вот это вот, там, можно сказать, не мощное, но эффективное добивание. Хотя нет, встает. Олжас где-то находит силы, красавец. Заряженный, они, конечно, не жігіттерде мінез бар. Жеңіске деген құштарлық бар, әсіресе Олжастың оң қолмен құлаштай ұрғаны қауіпті ғой. Не скрывает совсем Олжас ударов. Вот, если бы это было бы через какое-то обманное движение, я думаю, что он мог бы сейчас донести до Дамира свою пушечку, и, может быть, она бы перевернула бы исход боя. Но он как-то вот очень открыто все это делает. Олжас шарайсың, перевод от него, хотя Дамир, да, близок к тому, то хотел сказать, чтобы свитнуть и оказаться сверху, еще и в маунте. Қалай, алма-кезек белдесудегі басымдық. Қазір енді Дамир қарсыластың төбесінен төндіре қауіпті соққылар жасады және жекпе-жек аяқталды ма? Иә, аяқталды. Манап Қабдиев жекпе-жекті
тоқтатуға белгі берді. Мне кажется, чуть рановато, нет? Но в любом случае, да, главное здоровье спортсменов. Мне кажется, могли дать немножко еще, наверное, времени. Енді бұл тұста бағанағы Дамирдің жасаған қауіпті соққылары төрешінің осындай шешім қабылдауына Вторая септік победа в болған Лиге сыңайлы, Найза иә. для Дамира и 2 раза удивил молодых ребят, которые моложе его там почти оба там на 10 лет, смог победить просто именно используя бойцовский IQ, используя терпение. Да, он может быть в чем-то там хуже в ударке, в чем-то хуже в борьбе, но